Анау харам, мынау халал, анау бидат, мынау харам деп таласып тартысып, әлі Құранның бір бетін оқуға жарамадық немесе бір тәпсірін оқуға жарамадық та, бірақ топалаң шығаруға өте ұстамыз да, сыртқы көріністен өте бір әдемі тақуаға ұқсаймыз да, шынымен ішімізді тексеріп көретін болса, кім біз? Аллах субханала тағала бұл дінді сондай жеңіл қылып берген. Альхамдулилля, міне, енді сізбенен біз қазір барлығымыз өте бір сауаттымыз. Құранның қазақшасында, орысшасында, тіптен Құранның қазір қазақша 3-4 тәпсірлері шығып кетті. Бір мектептің мұғалімі бар, алдын мектепте директор болған, сол кісі бір күні маған келіп айтады: «Мен Құранның қазақшасын 50-ші рет оқып бітірдім», – деді. 50 рет оқып бітірген. Мен қазір сіздерден 10 рет деп сұрап жатырмын. Ол Құранды 50 рет оқығанда, соның ішінде 5 рет бүтін семьяммен оқып бітірдік дейді. Азанда отырамын, қаны, бісміллә, бәрің жақсылап ниет қылыңдар деймін да, ашамын да, семьяма бірінші екі беттен оқып бердім. Әр күні азанда бұны әдетке айналдырдым. Осылай мен Құранды үйімде сондай бітіріп шықтым дейді. 5 рет бітіріп шықтым дейді. Аллаху акбар! Міне тақуа, міне Құранның үкімі. Қараң, бұл қиын емес, дұрыс па? Бірақ бұған тақуа керек. Міне, тақуа осы жерде керек. Әдемі сәлдені қабат қабат қылып киіп алып, әдемі шапандарды киіп, сақалды желбіретіп жүру любой адам қолынан келеді ол. Бірақ Құранды тәпсіріні оқып, семьяда әйеліңізге, қызыңызға, балаңызға жеткізу, бұл жаман қиын.